Бұл Қазақстан мен Орта Азияда 55 жылдан бері май шығарып келе жатқан ең ірі компаниялардың бірі. Холдингтің күнделікті еңбек ұжымы 2600 адамға жетіп, жыл сайынғы өндірілетін өнім көлемі ұлғайып келеді. Қазіргі уақытта аталмыш компания отандық нарықта 180 түрлі бөлшектеп сату өнімдерін ұсынып отыр. Қазақстандық компания өз жұмыстарына алдыңғы қатарлы технологияларды қолданып отыр. Инновацияны қолдану өндіріске жоғары сапалы және экологиялық таза өнім дайындауға кепілдік береді. Әрбір өнімді нарыққа шығарар алдында тұтынушылардың талғамын ескере отырып, шикізатты терең зерттеп, рецепттерін әзірлеуге байланысты жоспарлы әрі күрделі жұмыстар жүргізіледі. Өнімнің дизайны мен қорабына да айтарлықтай көңіл бөлінеді. Горячий способ производства, который позволяет нам производить. Өндірістегі ең қайнап тұрған жұмыс ол жұмыртқаның сарысы. Сүт сияқты табиғи қоспаларды пайдаланып, майонез өнімдерін дайындау. Аталмыш қоспалар өнімнің дәмін келтіріп, толықтырады. Осындай жұмыс тәсілін майонез өндірісінде консерванттауға да қолданамыз. Ал енді кетчуптың артықшылықтарын айтар болсақ, биылғы жылдан бастап өнімдерді арнайы ыдыстарға, яғни ПЭТ қораптар мен ПЭТ құтыларға салып жатырмыз. Осы ретте 100% табиғи кетчуп түрін өндіруді қолға алып отырмыз. Қораптың ерекшелігі сол, оған салынған өнім өзінің жоғары сапалылығын көрсетілген уақытқа дейін сақтап тұрады. Сонымен бірге ерекше ыдыс кетчуп рецепттеріндегі консерванттар мен түрлі крахмалдың түрленуін болдырмайды. Дәмнің құрамы тек табиғи дәмдеуіштерден, аскөктен және сығындыдан тұрады. Особой гордостью мы считаем наши соусы. Их вкусовая палитра очень широкая и позволяет. Әсіресе алуан түрлі дәмдермен тұтынушыларды қанағаттандыратын тұздықтарды мақтанышпен айтып кеткіміз келеді. Оның құрамында табиғи аскөк, табиғи көкөністер, хош иістендірілген дәмдеуіштер мен түрлі қоспалар бар. Компания жыл сайын әртүрлі байқауларға қатысып, нәтижесінде жүлделі орындарға қол жеткізіп келеді. 2009 жылдан бері Қазақстанның озық өнімі және Қазақстандағы нөмірі бірінші май өндіруші деген сыйлықтарға ие болған. Ал тұтынушылардың олардың өнімдеріне үнемі сұраныс білдіруі компанияның ең басты нәтижесі болып отыр. Для пищевого предприятия вопрос качества и безопасности пищевых продуктов является основным. Тамақ өндіру кәсіпорындары үшін басты мәселе оның сапасы мен қауіпсіздігі. Сондықтан біздер негізінен тамақтың қауіпсіздігіне инвестиция салуды тоқтатпаймыз. Сапа менеджментінің жұмыс істеу жағдайына, ХАССП тамақ өндірісі жүйесіндегі қауіпсіздік жүйесіне қолдау көрсетіп отырамыз. Сондай-ақ біздер халал сертификатына ие болдық. Сырттан келетін шикізатты және сол сияқты барлық өнімдерді толық бақылаудан өткізіп отыратын өзіміздің жекеменшік зертханамыз бар. Сонымен қатар кәсіпорында шикізатты тестілеуден өткізіп, рецепттің жасалуын қамтамасыз ететін инновациялық технологиялық зертхана бар. Және де ол өнімдерді шығару кезінде экологиялық талаптарды қатаң сақтап отырады. Соңғы 10 жыл көлемінде компания жоғары технологиялық еуропалық құрал жабдықтарды енгізіп, оны зауыттарға пайдалануға жіберуде. Бұл шығарылатын өнімнің көлемін ұлғайтып, оны еліміздің 20 бөлімшесінде жасап шығаруға мүмкіндік береді.